Құрметті отандастар, ұлағатты бабаларымыз сыйлаған тәуелсіздік күні құтты болсын. 30 жыл өтті, бірақ осы 30 жылдың арасында қазақ елі өзінің таусылмас еңбегінің арқасында дүние жүзіне әйгілі болып, көптеген жетістіктерге жетіп, жемістерге жетті. Әрине, бұл тәуелсіздікке әрқайсымыз өзіміздің үлесімізді қостық. Сондықтан мереке алдында барлықтарыңызға дендеріңізге саулық тілейміз. Күндеріміз берекелі, мерекелі болсын. Білім саласына қосқан үлестеріңіз көп болсын. Жетістіктері де биік шыңнан көріне берсін. Жас ұрпаққа беретін көптеген маңызды, мәні зор мұра қалдыруға жазсын. Құрметті отандастар, мерекелеріңіз құтты болсын, отбасыларыңызға денсаулық, береке тілейміз. Дорогие соотечественники, в канун празднования 30-летия независимости Республики Казахстан хотим вас от души поздравить с этим великим праздником. Прошло 30 лет, но за этот короткий срок Республика Казахстан, благодаря своему неустанному труду, достиг высоких результатов и стал известным всему миру. Каждый из нас внес свой вклад в становление нашего независимого государства. Поэтому в канун праздника хотим поздравить вас с этим великим праздником, пожелать вам успехов, чтобы было больше успехов в области знаний и науки, чтобы нам оставить достойное духовное наследие нашему поколению. Желаю каждой семье благополучия и здоровья. Берегите себя и своих близких. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне орай шын жүректен шыққан ыстық ықыласымызды қабыл алыңыз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай. Сізді республикамыздың әр азаматы үшін айтулы тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Арқа сүйеп ақыл ойдың шыңына, аңсағаны ұлтқа шуақ шыңғыла, әрбір күні адамзаттың қамшын, әрбір түні қамығатын мұңына. Арқа алаумен ауыр жүгі алыптың, арман еді жарқын әлем жарық күн, айбындылы ардақтаке әбіштің, адастырмас көшбасшысы халықтың. Ұлы дала дарабозы ұланы, ұшырғанда шарықтаған қыраны, ұлы ғұнмен сақтан бері сақталып, ұрпақтарға мұра болған ұраны. Еміренті еркін сезім шақтары, ел жүретті қазағының бақтаңы, елін сүйген, елі сүйген елбасы, егеменді еліміздің мақтаны. Талқысымен тайталасқан тұңғышы, туын тікті, бостандықтың құндысы, тумысынан парасатты президент, тәңір берген тәуелсіздіктің тұңғышы. Әлемге қазақты азаттық сүйгіш халық ретінде жариялаған тәуелсіздік күні құтты болсын. Отанымыздың игілігі мен жарқын болашағы жолында жаңа табыстар тілейміз. Еліміздің көк байрағы бейбіт аспан астында желбіреп, әлемге таныла берсін. Дәулетіміз шалқып, береке бірлігі жараса берсін. Казахстан, страна родная, нет другой земли милей. Я люблю тебя и знаю доброту твоих людей. Словно степь душа казаха, нет в ней тайных уголков. Сколько раз единым махом наш народ давал свой кров. Белорусам, украинцам, русским, туркам, ингушам, став душой и сердцем близким старикам и малышам. И ковал, как все, победу в битве с Гитлера чумой. Казахстан, обитель света, дом любимый и святой. Thank you.